Бүгүн Актобеде 25 жылдыздык күн акциясынын алгач күнү облустук өкмөттүк эмес уюмдардын форуму менен ашылды. Тәуелсиздик менен әріптестікке 25 жыл деп аталган маңызды шарага облыс башчысы Бердик Сапарбаев катышты. Форумга чакырылган коноктор катарында коом кайраткери, саясаткер Дос Көшүм менен көршілес Ресей элинин Орынбор облусунун өкмөттүк эмес уюмдарынын жетекчилери де болду. Жалпы әділет органдарында 500-ден астам үкіметтік емес ұйым тіркелгенмен, олардың барлығы бірдей жұмыс жасамайды. Қазіргі уақытта жұмысының жемісін көріп отырғандары санаулы. Олардың қатарында балаларға, жастар мен әйелдерге қолдау көрсетін ұйымдар, кәсіпкерліктің дамуы мен азаматтардың құқығын қорғауға атсалысып жүрген мекемелер бар. Осындай ұйымдар мен мемлекеттік мекемелердің арасындағы байланысты одан әрі жандандыру қажет деді облыс басшысы. Билік неғұрлым осы қоғаммен көбірек кездесіп, қарапайым халықтарменен одан кейін өкіметтік емес ұйымдарды қолдаса, онда оның жұмысы нәтижелі болады. Өйткен себебі билік өзінің жұмысының нәтижесін сол халықтың мұң-мұқтажын шешу арқылы бағалауына болады деп. Өңіріміздегі өкіметтік емес ұйымдардың үлесі орасан зор деп айтуға болады. Осы өткен 10 айдың ішінде біз енді 4000-ға жуық іс-шара өткіздік. Оған 200 мыңнан астам өңірдің тұрғындары қатысты. Сол шаралардың барлығына осы отырған өкіметтік емес ұйымдардың мүшелері белсенді қатысты. 2016 жылы мемлекеттік әлеуметтік тапсырыс көлемі едәуір ұлғайды. Өткен жылы әлеуметтік жобаларды жүзеге асыру үшін 123 миллион теңге бөлінсе, бұл 216 миллион теңге қарастырылған. Мемлекеттік әлеуметтік тапсырысты орналастырудың салалық принципін кеңейту бойынша тиісті жұмыстар жүргізілуде. Облыстағы департаменттер мен басқармалардың 9-ы ғана үкіметтік емес ұйымдармен тұрақты түрде жұмыс жасайды. Саясаткер Дос Көшім өз сөзінде үкіметтік емес ұйымдар жұмысындағы негізгі екі мәселені атап өтті. Бірінші мәселе республикада қазір қазақ тілді қоғамдық ұйымдарының мәселесі сын көтермейді деуге болады. Сондықтан қазақ тілінде контентті көбейту мәселесі, қазақ тілінде үкіметтік емес ұйымдарды оқыту мәселесі, қалай құру керек, еріктілермен қалай жұмыс істеу керек, ақшаны қалай табу керек, қоғамдық ұйымдар жоспарды қалай істейді, осылардың бәрін оқыту мәселесі әлі де болса күн тәртібінде тұр. Қазақстанда өткізілетін барлық семинарлары, оқыту бағытындағы жұмыстардың бәрі міндетті түрде мемлекеттік тілде және орыс тілінде өту керек. Үкіметтік емес ұйымдар айналысатын мәселелердің басым көпшілігі әлеуметтік сипатқа ие. Бұл биыл жүргізілген мониторинг барысында анықталды. Облыс тұрғындарының 46% осы ұйымдардың қызметін пайдаланған. Бұл өңірдегі азаматтық институттар дамуының жақсы көрсеткіші болып табылады. Үкіметтік емес ұйымның қоғамдағы жалпы өзінің рөлі өте үлкен. Өйткені ол рөлі өте үлкен, бірақ кейде мен өзім ойлаймын, осы сол жаңа қоғамның арасында біз үкіметтік емес ұйымдардың кейде біз артқа шегініп, артта қалыңқырап тұрған сияқтымыз. Сол себепті біз осы үкіметтік емес ұйымдар қоғамға өз үлесімізді қосуымыз керек. Жаңа да айтып кеттім ғой, өз үлесімізді қосып, сол біте араласып бірге арман қарай жүруіміз керек. Форум барысында тәуелсіздік жылдарындағы үкіметтік емес ұйымдардың жеткен жетістіктері мен жалпы даму кезеңдері туралы айтылды. Одан әрі әлеуеті мен проблемалары, мемлекеттік органдармен қарым-қатынаста сөз болды. Үкіметтік емес ұйымдардың басшылары өңірдің нақты проблемаларын шешу жауапкершілігін міндеттеріне алуға да дайын біздесті. Шарада белсенді ұйым жетекшілері облыс басшысының марапатына ие болды. Ал Ресейдің көршілес облысы Орынбордан келген үкіметтік емес ұйымдардың өкілдері қазақстандық тәжірибені зерделеп көргендерін және екі елдегі ұқсас тұстарды баяндады. Айтып өткен жөн, бүгінде облыс бойынша 600-ге жуық коммерциялық емес ұйымдар тіркелген. Оның ішінде қоғамдық бірлестіктер, қоғамдық қорлар және заңды тұлғалардың бірлестіктері бар. Ал оның 110-ы ғана белсенді түрде жұмыс жасап келеді. Рагүлен Шыбайқызы, Аманжол Айтмағамбетов, Қазақстан, Ақтөбе.